Алматыда субұрқақтар іске қосылды. Мереке күні қалада бірден 60 субұрқақ аспанға атқылады. Жалпы Алматы қаласында 66 коммуналдық фонтан бар, оның 6-ауы жөндеуден өтіп жатыр. Негізінен олардың басым бөлігі кеңес заманында салынған. Оларды қалыпты жағдайда ұстап тұру үшін үнемі бақылап, жөндеу жұмыстарын жүргізіп тұру қажет. Алматыда барлығы 150 субұрқақ болса, соның 66-сы мемлекет меншігінде. Бүгінгі су атқылайы бастағандары қала тұрғындарын қуанышқа бөледі. Ал мейрамхана мен сауда үйлерінің маңындағы субұрқақтар сәуірден бастап іске қосылған. Алматы қаласы түрлі дизайнда орындалған субұрқақтармен ел бойынша алдыда тұр. Олар таңғы 8-ден түнгі 11-ге дейін су шашады. Бірақ күн қанша ыссса да оларға шомылуға болмайды. Бүгінгі мереке қарсаңында Қарағандыдағы субұрқақтарды іске қосылды. Бірақ барлығы емес, тек орталықтағы 10 шақтысы ғана. Ал Көкшетауда 10 субұрқақтың бәрі аспанға атқылай бастады. Орталық пен солтүстікте күн әлі жыли қоймады. Дегенмен сазды әуенге ырғалған субұрқақтар қыдырып жүрген тұрғындарға жақсы көңіл күй сыйлағандай. Бүгін көшеге шыққанбыз, мереке күні жақсы болып тұр, күн жел болса да, салқын болса да, немерелерімді алып көшеге шыққанбыз. Келсек, фонтанымыз ашылыпты, фонтан керемет, өте әдемі.